Kim degем Алла Тағалаға иман келтірсе, және ахирет күнінде иман келтірсе, жақсы сөз сөйлесін, яки үндемесін. Бұл хадисті негізге алған ғалымдарымыз былай дейді. Мұсылман кісі сөйлеместен бұрын ойлануы керек. Бұл сөзі пайдалы сөз бе, сауапты сөз бе? Сөйлесе бұл сөздің қай түрінде жатады? Жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыю ма? Жоқ әлде жай бір сөз бе? Мағынасы жоқ, бос лаққан сөз бе? Оның парқын ажырата білуі тиіс. Жалпы кез келген адам сөйлеген сөзімен бағаланады. Ескіде бәдәуи арабтар сөйлемеген кісіге қарап айтады екен: "Сен сөйлеш, сенің кім екеніңді таниқты." Али радиаллаху анхудан да қалған бір сөз бар. Әрбір адам өзінің тілінің астында жасырынып жатады дейді. Сөйлеген кезде кім екендігі белгілі болады. Сөзбен адамды арбап алуға болады. Сөзбен адамды кез келген ойды жеткізуге болады. Кез келген мақсатқа жетуге болады. Бұның барлығы түгелдей сөз арқылы болатын нәрселер. Сөзден асқан құдіретті нәрсе жоқ деп айтады сондықтан біздің ғалымдарымыз. Ішінде жинаған ойы, санасында жинаған ойы пікірі дұрыс болатын болса, оның аузынан шығады. Сөзде дұрыс болмайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның осыған ұқсас хадисі бар. Қолдың жүрегі түзелмейінше жүрегіндегі нәрсе түзелмейінше түзелмейді. Ал жүрегі түзелмейінше аузындағы сөзі түзелмейді. Бұған сүйенген ғалымдарымыз былай дейді: жүрек теңіз, тіл оның жағасы. Жүрек ауруларына шалдыққан адам болса, оның аузынан жақсы сөз шықпайды. Сондықтан біздің ғалымдар сөйлеген сөзіне үлкен мән берген. Себебі сөйлеген сөз шынымен сол адамның кейін құрмет көретіндігіне яки қор болатындығына тікелей әсер етеді ғой нәрсе. Егер сен бір мәселені білмесең, ең болмаса үндемей отыр. Себебі үндемеудің өзі сен үшін сауап болады. Алайда кейде сөйлеу керек болған жерлер болады. Мәселен, жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыятын жерде тайынып қалуға болмайды. Мұсылман кісі міндетті түрде өзінің білуінің, білімінің шеңберінде жақсылыққа шақырып, жамандықты тыюы керек. Жалпы кейбір ғалымдарымыз сөз арабша кәлима деген сөзден шыққан. Негізгі түбірі кәлима деген сөздің мағынасы кейбір ғалымдардың айтуы бойынша, араб тілі ғалымдарының айтуы бойынша кесу деген мағынаны білдіреді. Яғни сөз сөйлеп тұрған кісі кесімді үкім шығарып тұрған секіл, кесіп бір бөлікті айтып жатқан секіл. Сондықтан мұсылман кісі әрбір сөзіне мән беру керек, себебі кесу деп айттым ғой мағынасы. Кейде қатты сөйлесе, кесіп ешқашан орны жазылмайтын жараға да айналуы мүмкін. Ондай да қатері бар. Себебі біздің қазақ айтады: "Таяқ еттен өтеді, сөз сүйектен өтеді." Сен ойланып көр, әрбір сөзіңді таразыға салып көр. Себебі аузыңнан шыққан сөзге жауап бересің. Аузыңнан шыққан сөз үшін, шықпаған сөз үшін сен Алланың алдында жауап бермейсің. Себебі әрбір мұсылман білуі тиіс, екі иығында отырған періштелер бар. Бұлардың барлығы Алла Тағаланың баяндауы бойынша адамның аузынан шыққан сөздің барлығын түгелдей жазып отыр. Ғалымдардың айтуы бойынша бұл сөздер пайдалы болсын, пайдасыз болсын түгелдей жазылып отырады. Және ғалымдарымыз айтады, үндемей отырсаң пайда сенің пайдаңа шешіледі біраз іс. Сөйлесең сенің пайдаңа шешілу ықтимал болғанымен қатар сенің зарарыңа да болу ықтимал бар. Сондықтан сөйлемеген, үндемеген үйдей бәледен құтылады деп айтады қазақ. Бұны қазақ қысқа ғана қайырған, немесе басқа бір сөзінде аз сөз алтын, көп сөз көмір деген. Біздің бабаларымыз әрдайым қысқа нұсқа сөйлегенді ұнатқан. Кез келген даулы мәселеде егер зерттеп қарасаңыз, олардың ұзақ сөйлеп кеткен нәрсесі жоқ. Сөзге тоқтай білген. Сөзге тоқтай білу де үлкен имандылықты қажет етеді. Сөзден тыйыла білу де үлкен имандылықты көрсетеді. Біздің ғалымдарымыз айтатын, кейбіреуі үндемей отырғанда өз көзіммен көргенім былай деп айтады: "Неге үндемей отырсың?" дегенде жаңағы ғалымның айтқаны пайдалы сөз таба алмай отырып айтады. Жаман сөз ол ең әуелі өтірік айту, жалған айту, жалған куәлік ету, ғайбат айту, біреуді жамандау. Бұл біздің қазақтың ең құтыла алмай жүрген, арыла алмай жүрген ауруының бірі.